Еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі өзі ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы жаппай күрес бастады. Бұдан былай қылмысқа барған шенеунік басшысымен қоса жауапқа тартылады. Өйткені қол астындағы қызметкерінің заңды аттауына оның немқұрайлығы себеп. Басшы қызметкеріне оңай ақша үшін қандай жаза болатынын айтуы тиіс. Ал егер пара алу дерегі белгілі болса, онда бұл әрекет барша ұжымға жариялануы тиіс. Ол басқа қызметкерлерге де сабақ болады. Жемқорлықпен күресудің осы жолдарын бүгін ауыл шаруашылығы министрлігінің жауапты хатшысы Арман Евнеев қызметкерлермен кездесуінде мәлімдеді. Жоғары лауазымды шенеунік бұл жолы жұмыс барысымен қатар министрліктегі бірнеше бөлім басшысын қатаң сынға алды. Оған себеп те бар. Жыл басталысымен ведомство Атырау мен Батыс Қазақстан облыстарындағы мал дәрігерлік инспекциясында бірнеше жемқорлық дерегін тіркеген. Неге Батыс Қазақстан облысындағы мал дәрігерлік инспекциясының басшысы жазаланбаған? Қараңыздар, Батыс Қазақстан облысы бойынша өткен жылы 14 заң бұзушылық орын алған. Бір ғана мал дәрігерлік комитетінде 14 рет заң бұзылған. Ол жерде жағдай ушығып тұр.